Барлықтарыңызға сәлем, достар! Менің YouTube каналыма қош келдіңіздер. Сіздермен бірге бүгін мен, Кәусар. Достар, бүгін мен жай влог түсіретін боламын. Қазір мен осындай үйге киетін киімімді киіп тұрмын. Міне, шортимді. Қазір біз ойнайтын жерге барып ойнайтын боламыз. Қазір далаға шығамыз. Соған мен қазір далаға шығатын киімімді киіп алайын. Достар, міне, мен қыдыратын киімімді киіп алдым. Міне, осындай сұр футболка және де осының асты сұр шорти. Қазір мен влогымды даладан бастайтын боламын. Далада кездескенше. Ал, достар, менің інім. Қазір мен сіздерге інімнің лугын көрсетемін. Міне, осындай қара футболка және де осындай көк шалбар, осындай кроссовка. Осындай. Біз сосын далаға шықтық. Ал, достар, біз ойнайтын жерге бара жатырмыз. Достар, бізде бүгін ауа райы керемет болып тұр. Міне. Достар, бүгін біз мама, інім, тәтем, мен төртеуміз бара жатырмыз ойнайтын жерге. Қазір ойнайтын жерге барып сосын кездесеміз. Достар, біз уже жеттік площадкаге. Достар, біз подъездге келдік, әжені күтіп тұрмыз. Достар, біз уже әженің үйіне кірдік. Достар, мен сізге әженің үйін көрсетіп шығайын. Бізде әженің үйінде осындай екі цвет бар. Біреуі мынау, біреуі анау. Ана біреуі, қараңыздар, міне. Міне, анау ортасы сөнеді, ал мынада мынау сөнеді. Жанатын осындай бар. Ай. Әже, сөйлеме. Атырапа сөйлеме, кет. И әженің осындай гүлдері бар. Міне. Міне. И сосын осындай көкенің бөлмесі бар. Міне. Светтен күшті светі. Бөлмесіне уже ремонт жасап жатыр. Күшті болған үйі. И осындай әженің бөлмесі. Міне. И осындай төсек тұратын бөлме. Міне. Күшті. И біз әженің үйіне шығып бара жатырмыз. Достар, біз далаға шықтық. И вот біз площадкаға келдік. Міне. Мен бірінші мынаған. Күшті. Менің каналыма тіркеліп, лайк басып, колокольчик басып, комментарий жазып отырыңыздар. Тұрмыз, әшейін. Күшті. Дала уже шамалдап қараңғы болып жатыр. Біз негізі далаға бағана шыққанбыз. Мен әткеншекке бара жатырмын. Дауысы жаман шығады екен, достар. Мынаған отырып көрейін. Дауысы жаман екен. Күшті әткеншек. Күшті отырасың. Сіздерге әткеншек ұнай ма? Комментарийге жазып кетіңіздер. Біз қазір поляға бара жатырмыз. Сонда поляда пятнашка ма, бірдеңе ойнайтын боламыз. Тәтем екеуміз. И інім үшеуміз. Беби! Беби! Біз поляда әшейін жүреміз. Сәлем, достар, ей, байқа. Сәлем, достар. Арнаға тіркелуді, лайк басуды, комментарий жазуды ұмытпаңыздар.